Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей мейрамгүл мәдәлі және бұл басты тақырып. Стандартқа сыймайтын балаларды қалай тәрбиелейміз? Талқылаймыз. Студиямыздың қонағы Мария Ерманова ханым, оқу-ағарту министрлігі балаларды ерте дамыту институты директорының орынбасары. Қош келдіңіз студиямызға. Расында стандартқа сыймайтын балаларды қалай тәрбиелейтін болып жатырмыз? Жалпы енді биылғы жыл елімізде мектепке дейінгі тәрбие мен оқытуда үлкен өзгерістер болып жатыр, жаңалықтарға толы жыл болып тұр. Осыған дейін жалпы мемлекетімізде мектепке дейінгі балаларды тәрбиелеумен, оқытумен қамту мәселесі қозғалды, яғни балабақшалармен балаларды қамту. Ал қазіргі таңдағы мәселе осы мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту мазмұнын, яғни оның сапасын арттыру. Бүгінгі таңда жаңа стандарттар, икемді стандарттар қабылданды бүгін, икемді оқу жоспарлары бекітілді. Қазіргі балаларды бұрынғыдай, мысалы, бұрындар бізде өздеріңіздің балаларыңызда балабақшаларға барып 15-20 минуттық сабақтар берілетін, балаға күнделікті. Ол сабақтарды күнделікті ұйымдастырған кезде біздің тәрбиешілеріміз өзі көбінесе өзі сөйлеумен, түсіндірумен уақыт кетіп қалады. Немесе балаларды күнделікті осы бір жаңағы түрлі әрекеттер ұйымдастырған кезде балада бір жалығу, немесе шаршап қалу сияқты күнделікті бір әрекет қайталанып отырады ғой, баланың қызығушылығы ескерілмейді бұл жерде. Осындай жағдайлар болып жататын. Енді ғылыми зерттеулер жүргізілді, жалпы балалар тәрбиелеу мен оқыту сапасы қалай болып жатыр, балалар қандай мазмұнды игеруде. Осындай жаңағы жұмыстардың нәтижесінде бүгінгі таңда жаңа стандарт қабылданды. Бұл енді балаларды күні бойы қызығушылығына сәйкес заттық дамытушы ортаны ойыншықтармен, түрлі ойынға қажетті құралдармен, суреттер, карточкалармен толықтыра отырып, мектепке дейінгі ұйымның тобында, балабақшаның тобында баланың қызығушылығына сәйкес түрлі әрекеттерді ұйымдастыру, ойын түрінде ұйымдастыру қарастырылған. Ойын түрінде. Өйткені енді білесіздер, мектепке дейінгі жастағы бала ойын баласы біздегі. Бұл барлық мемлекеттік мекемелерге қатысты, жеке балабақшаларға да барлығына қатысты. Бұрын мысалы сіздерде арнайы бір сабақтар болатын, дұрыс қой, 10-15 минут. Қазір ондай сабақтар болмайды. 10-15 минуттық сабақтар жоқ. Қазір баланың қызығушылығына сәйкес жаңа айтып отырғандай түрлі аймақтар жасақталады. Ол жаңағы балалардың тілін дамытуға байланысты театр қойылымдарына арналған, немесе шығармашылық орталығы, немесе кітап бұрышы деп осылай түрлі орталықтарға бөлінеді. Сол жерде барлық заттар мен ойыншықтар мен қажетті құралдармен қамтамасыз етілген, бала өзі таңдай алады. Монтессори деңізші, жүйесі бойынша, Монтессори жүйесі. Сол жүйе бойынша, енді бірақ ол жерде былай деп бөлінетін еді. Егер мен қателеспесем, математика бөлімі, космос деп аталады, космос. Тағы да бір 4-5 бөлімнен тұрады екен. Енді біздің қазіргі жаңағы мемлекеттіктерді ғана алайықшы, балабақшаларда. Осылай, демек, сіздер жабдықтарын өзгертіп жасақтайсыздар ма? Әлде сол бармен ойнаңдар деп жібере ма? Бармен жасақтап жатыр. Сосын көбісін енді бұрындар бізде қол жетімсіз болатын. Бұл заттар болды, заттық дамытушы орта. Бірақ балаға ол қол жетімсіз, ол бір көрнекі құрал ретінде жоғарыда балаға қолына жетпейтін жерге жаңағы үлгі ретінде жоғарға қойылып қоятын. Ал қазіргі таңда бұның барлық күнделікті баланы тәрбиелеу мен дамытуда қолданылып жатыр. Қараңыз, мен өзім 5 баланың анасымын. Менің 2 кішкентай балам мемлекеттік балабақшаға барады. Бірақ олардың тобында жаңағы енді жеке балабақшаларды көріп жүрміз ғой, Монтессори жүйесі бойынша жұмыс істейтін. Ондай жабдық жоқ ол жерде. Кәдімгі пластмассовый, кәдімгі ойыншықтар, Қытайдың әртүрлі. Солар ғана тұр, оның барлық балаға жаңағыдай бөлек-бөлек, мынау математика жаңағы бөлімі, мынау космос дегендей, ондай жабдықталмаған. Енді осы жаңа сіз айтып отырған жабдықталуына да үлкен мән беріліп отыр. Биылғы жылы өзіңіз білесіз, жаңағы президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев өзінің Қазақстан халқына жолдауын жариялады. Бірінші қыркүйекте әділетті мемлекет, біртұтас ұлт, жаңа берекелі қоғам деген. Осы жерде 4 мәселені қозғады. Жалпы білім саласы бойынша соның үшеуі осы мектепке дейінгі тәрбие мен оқытуға байланысты. Бұл жаңағы тәрбиешілердің жүктемесін азайту. Бізде өзіңіз білесіз, жүктемесі енді балаларыңыз балабақшаға баратын болса білесіз,
бізде әр топта 25 баладан бар. Күні бойы екі педагог жұмыс жасайды, бірақ біреу түске дейін, біреу түстен кейін. Ал қазіргі таңда сол жүктемелерді азайту бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Яғни еліміздің 39 мектепке дейінгі ұйымында пилоттық жоба іске асырылып жатыр. Күні бойы екі педагог жобасы. Яғни бұрынғыдай түске дейін бір педагог, түстен кейін бір педагог емес, күні бойы балалармен бірге бір мезгілде екі педагог бірге жұмыс жасайды. Бірақ бұл жүктемені азайту болып есептеледі ме? Педагогтар тарапынан педагогтарға жүктемені азайту болып есептеледі. Өйткені екі педагог жаңа бір мезетте балалармен жұмыс жасаған кезде оларға жеңілдік болады. Өйткені 12-13 баладан баламен жұмыс жасауға мүмкіндік туады. Сол сияқты бұған дейін балалар қамтылмай қалып жататын, өздеріңіз білесіз, бір топтағы 5-6 белсенді балалар ғана үнемі белсенділік танытып сол балаларды қамтып қана жұмыс жасалса, енді барлық баланы қызығушылығына сәйкес балалар өзі бұндай жұмыстар жолға қойылған балабақшаларда балалар өздері жағы жаттыққан, мысалы үшін үйреншікті әдетке айналып жатыр. Күнделікті өзі қазір сурет салғысы келіп тұр ма, бала сол орталықты барып сурет салады. Математикадан жаңа сіз айтып отырған ойын жаттығуларын жаңағы орындағысы келсе, сол орталыққа барады, педагог соны бағыт беріп отырады бұл жерде педагог. Баланы қызығушылығына сәйкес. Енді бұл педагогтар үшін де өте қолайлы болып тұр. Бірақ жаңа педагогтардың осы жерде өзіңізден сұрай кетейін, жаңа түске дейін жұмыс істейтін еді және белгілі бір көлемде айлық алатын еді. Енді күні бойы жұмыс істейді. Күні бойы жұмыс істеп жатыр. Жаңа 39 мектепке дейінгі ұйымдағы педагогтардың жалақысы екі есеге артып отыр. Екі есеге артты. Иә, бұл маңызды. Мынау келесі жылдан бастап педагогтың баламен жұмыс істеуге өзі жылдағыдай 25% педагогтардың айлығына үстеме көтерілетін болады. Жылда көтеріліп жатыр, білесіздер. Сонымен қоса мынау мектепке дейінгі ұйымдардағы педагогтардың жалақысы артатын болады. Бұған дейін енді педагог мәртебесі туралы заңымыз бекітілді. Жалпы енді бізде қай кезде де өзі материалдық жағдайға байланысты ғой, әрбір азаматтың жұмыс істеуі. Енді мектепке дейінгі ұйымдарда жалақы аз болғаннан кейін бір қызығушылық бола қоймайтын да педагог. Сосын мына үлкен қалаларда, әсіресе Алматы, Астана қалаларында тұратын біздің педагогтарымыз бір мезгіл балабақшада істесе, екінші уақытында басқа жеке мектепке дейінгі ұйымдарда басқа жерлерден жұмыс істеуге мәжбүр болған. Енді осындай үлкен мынау қолға алынып президентіміздің бастамасымен қанша айта кетейікші айлық жалақысын, мысалы жалақысы 300 мыңға жететін болады. 300 мыңға жететін. Ол енді педагогтардың жаңағы стажына, еңбек өтіліне байланысты. Қазір пилоттық жаңа айттыңыз ғой, жұмыс істеп жатқан. 300-дің көлемінде. 300-дің көлемінде айлық жалақы алады, иә? Алады. Бір педагог. Бір педагог. Тамаша. Ал енді ол педагогтардың сол жерде қосымша көмекшілері бар ғой. Балаға қарайтын. Көмекшілері бар. Жаңағы тәрбиешінің көмекшісі, олардың жалақысы көтерілетін болады. Қаншаға көбейіп отыр? Олардың да жалақысы жаңа оның жан жақты енді педагог мәртебесі туралы заңда, заң бойынша бізде жалпы педагогтар 24 сағат. Аптасына олар 24. Сол 40 сағатқа дейін келтіру, басқа да жолдары қарастырылып жатыр. Жаңа сіз айтып отырған заттық дамытушы ортаны ұйымдастыру бойынша, мынау жаңа ойыншықтар деп айтамыз, заттармен қамтамасыз ету бойынша жан басына шаққандағы қаржыландыруды көлемі жаңа ұлғаятын болады. Сондықтан да түсінікті. Бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған бір қонағымыз бар. Күләнда Уәлиханқызы жекеменшік балабақшалар қауымдастығының басшысы екен. Бұл кісілер кіре ма жаңағы пилоттық жобаға? Пилоттық жобада жұмыс жасап жатыр. Күләнда Уәлиханова осы жеке балабақшалардың ішінен өте үйлесімді жұмыс жасап жатқан балабақшалардың бірі. Жеке балабақшалар. Жеке балабақшалар өздерінің бастамасымен осы пилоттық жобаға қатысып отыр. Түсінікті. Сұрап көрейік. Күләнда ханым, байланыс өте нашар. Сол себепті дауысыңыз естілмей тұр. Иә, айта беріңіз. Қалай жүріп жатыр қазір пилоттық жоба, Күләнда ханым? Біз пилоттық жоба өте тамаша. Екі былай жасайықшы, бұл кісіге телефонға хабарласайық, сөйтіп бұл кісін жазып алайық, мүмкіндік болса. Өткен мына видеоны бере алмай тұрмыз. Жігіттер, қыздар, естіп тұрсыздар ғой мені. Телефонға хабарласыңыздар бұл кісіге. Рахмет. Енді сізбен жалғастыра берейік хабарласқанша. Мына мәселені сұрағым келеді. Жаңа педагогтар мәселесін айттық, көмекшілерін айттық. Бір көмекші, екі педагог, бір көмекші. Солай ма? Әлде екі көмекші ма? Жоқ, бір көмекші, екі педагог. Бір көмекші, екі педагог. Одан бөлек бізде мамандарымыз да бар. Психологтарымыз бар, педагогтарымыз бар. Әрине, олардың да жалақысы қайта қаралатын болады. Түсінікті. Қараңыз, пилоттық режимде жұмыс жасап жатқан балабақшалар қашан жұмысын аяқтайды және қашан бұл жаппай түрде енгізіледі? Бұл пилоттық жоба
Қазан айында басталды, 42 айында аяқталатын болады, және де келес жылдан бастап қолға алынады. Қолға алынады, барлық. Бұл менің түсініп отқаным, жаңа Күләнда ханым жеке меншік балабақша. Яғни мемлекеттік балабақшаларда кіріп тұр, жеке меншік балабақшаларда кіріп тұр. Жеке меншік, иә. Бұл пилоттық жобаны сіздер таңдап алатын кезде, иә, қалай таңдайсыздар, әлде өз тарапынан ұсыныс білдіреді ме? Өз тарапынан ұсыныс білдіретін жаңағы жеке балабақшалар айттыңыз ғой, өздерінің бастамасымен. Сол сияқты білім басқармалары оның жан-жақты ауылды жерден таңдауы мүмкін, біреуін қалалы жерден таңдауы мүмкін. Ұсыныс жасайды. Иә, ұсыныстар жасайды, осындай балабақшалар, сол балабақшалар таңдалып алынады. Түсінікті. Күләнда ханым, байланыстасыз ғой? Қайырлы кеш. Тамаша, жаңа сіз пилоттық режимде жұмыс жасап жатқан жекеменшік балабақшалардың арасында бар екенсіз. Негізгі ерекшелігін айтасыз ба? Не өзгерді сіздерде? Негізінде бұл пилоттық жоба қазір енді үлкен реформалардың біреуі деп өзімде санаймын. Өйткені қазір екі тәрбиеші күні бойы бірге жұмыс жасап жатыр. Яғни халықаралық мына стандарттар бойынша әрбір тәрбиешіге 12 баладан 13 баладан болып тұр ғой сонда. Бұл дегеніңіз өте керемет, тамаша бір үйлестік тауып жатыр. Өйткені тәрбиешілердің 25 баламен жүргені қалай, не болмаса бөліп-бөліп жұмыс істегені қалай. Бұл дегеніңіз өте тамаша, біз қазір соның барлығында енгізгіміз деп отыр. Өйткені менде 12 топтық балабақша, 12 топтың да қазір барлығына, қазір әрбір топқа да екі-екі тәрбиешіні қойса, тіпті тамаша болар еді деп ойлаймыз. Қазір тәрбиешілеріміздің көңіл күйі өте жоғары. Және балалармен де тікелей жұмыс жасауда өздерімен дара түрде өте тамаша болып жатыр. Жақсы, мынандай сауал, өзіңізге мынандай сауал, иә? Осы уақытқа дейін білесіз, проблемалық мәселелер болды, иә? Балабақшаға қатысты, баланы ұру, соғу, жеку, тағы басқа деген сияқты. Қалай ойлайсыз, егер тәрбиешілердің, педагогтардың айлық жалақысы көбейетін болса, бұл мәселе азая ма сіздіңше? Бұл шешімі бола ала ма мұның? Негізінде мен өзім ойлаймын, енді педагогтың өзінің мамандығы, ол өзі әрбір адамның санасына берсін, және де қазіргі енді ата-аналардың да қазір жағдайы өте сұраныс, талап та өте үлкен ғой. Бірақ енді ол басшыға да байланысты, методикалық жұмысты қоюға да байланысты. Мен ойлаймын, бұның барлықтарда егер де тәрбиешілерге жағдай жасалса, ешқандай да бұндай бір болмайды. Ол жарып, жап-жарық тәрбиешіде, жап-жарық топтарда жұмыс жасаса, неге оны соғады баланы? Мен айтамын, методикалық нелердің барлықтан, нұсқаулықтардың барлықтарда реттелсе, ешқандай да болмайды. Білмеймін, бізге ондай нәрсе өте, енді бізде ондай жоқ. Түсінікті. Педагогтарыңызды, иә? Педагогтарыңызды жұмысқа алар кезде сіз қандай талап қоясыз? Жеке өзіңіз? Жеке өзім ең алдымен бұл мектепке дейінгі білім болу керек. Одан кейін енді жас мамандар болса тіпті де жақсы, оны ақырын-ақырын үйретуге болады. Барлықтарында ең алдымен баланың қалай сен жақсы көресің бе? Тест сияқты өткізіледі. Бұл өте бір енді өз адамның өзінің көзінен де белгілі болып тұрады. Жұмыс қалай жасайтынды, бірек сабат келіп көріңіз, қалай жұмыс дейсін, соның барлықтарында көрсет деп айтамыз. Негізінде енді білмеймін, енді түйіндемеде бәрі жазылған болса, оның барлықтарында жақсы жазып ап, кейбіреулер шыдамай кетіп жатады. Бірақ жағдай жасалынған балабақшада ешқандай да былай ары-бері жүріс ондай болмайды тәрбиешілердің. Бізде өзімізде 10 жылдан аса жұмыс істеп жатыр. Тамаша, көп рахмет өзіңізге, тәжірибеңізбен бөліскеніңіз үшін. Жаңағы сауал өзіңізге. Қалай ойлайсыздар? Осы жалпы жаңа айттық, 39 мектепке дейінгі ұйым қазіргі таңда жұмыс жасап жатыр. Біз енді оларды ата-аналармен де үнемі байланыста боламыз, және де педагогтермен де. Педагогтар әрине өздеріне жаңағы жүктеменің азайғанына қуанышты. Сол сияқты жаңа сіз айтып отырған балалар енді көбінесе қаралмай қалған кезде, өз бетінше болып қалған кезде жаңағы айтып отырған бір-бірін соғып қою, ұрып қою, құлап қалу деген сияқты жағдайлар болып жатыр. Жоқ, балалардың емес. Біз соңғы уақытта педагогтарды да жаңа айтып отырғандай, педагогтарды да бұл кезде жаңағы өзіне жүктеме азайғаннан кейін, әрине жалақысы артқаннан кейін, оның жұмыс істеуге деген құлшынысы артады ғой.
әр жаңағы материалдық жағдайға да байланысты бұл жерде. Яғни, меніңше қараңызшы. Жауапкершілікте артады. Ең бірінші жауап, сіз айтып отырған, мысалы, баланы жақсы көру, балаға бар ынтаңмен, баланың жаңағы сөйлесу, онымен күнделікті қарым-қатынас жасау, осының барлығын биылғы жаңа мазмұн барлығы өзгерді деп отырық қой. Осы бағдарламаның ішінде педагог қандай болу керек, осы педагогтың міндеті қандай бірінші, осының барлығы балаға нені үйрету керек, осының барлығы бағдарламаның ішінде қамтылған. Сыпайы болуы. Талап. Министрліктің тарапынан педагогтарды алатын кезде қандай талап қойылады? Ең бірінші, жаңа айтып тұрсыз ғой, педагогикалық білімі болу керек. Сонымен бірге баланың жаңағы оның психологиясын білу керек жақсы. Оны баланы тәрбиелеу мен дамытудың әдіс-тәсілдерін білу керек. Ең бірінші, мен енді осы салада келе жатқан біраз жылдан бері өзім тәрбиешіліктен бастап жұмысымды бастаған бүгінгі таңда маманмын деп айтылам. Ең бірінші, мектепке дейінгі ұйымда болсын, педагог бала жаңа педагогқа қойылатын талап бұл баланы жақсы көре білу керек қой. Осы салаға келетін мамандарымыз баланы жақсы көріп, осылай келу керек. Егер ол баланы жақсы көрмейтін болса, онымен жұмыс жасау мүмкін емес қой баланы. Педагогқа, педагог не жұмысқа алар кезде мүмкін бір психологтан өткізу керек шығар. Ол анықтамалары алынады. Жоқ, анықтамадан бөлек кәдімгі психологиялық тест беру керек пе екен, ол кісінің психикасы, психологиясы. Мектепке дейінгі ұйымның басшысы міндетті түрде сөйлеседі ол кісімен. Ол енді көбінесе басшы болып осы салада жұмыс істегеннен кейін ол бір жағынан психологта болып кетеді, ол біраз уақыттардан кейін. Сондықтан да бала жаңа педагогпен сөйлесіп отырған кезде ол белгілі оның жаңағы не үшін келіп отырғандығы. Сондықтан да сосын мына бір жағдайды айтқым келеді. Жалпы енді өздеріңіз білесіздер, мектептердегі жаңа мұғалімдердің жалақысы артты. Бұрындары мектепке онша қызыға қоймайтын біздің бітірушілеріміз, мектеп бітірушілеріміз. Жалақыны артып осы жолға қойылғаннан кейін қазіргі таңда жоғарғы балмен мектептерге осы мұғалімдік мамандығын таңдап келіп жатыр. Сондықтан да бұл жұмыс бәсеке күшейді, яғни сұраныс бар мектепке, мұғалімдікке сұраныс көп қазір. Жақсы оқитын мектепті жақсы бітіріп жатқан оқушылар мұғалім болуға ұмтылып жатыр. Сондықтан да мынау енді мектепке дейінгі ұйымдардағы педагогтардың жалақысы артатын болса, әрине лек-легімен жақсы тәрбиелі мынау баламен жұмыс істей алатын педагогтар келеді деп күтілуде. Қазіргі таңда жаңа тағы бір айтатын мәселе, мынау жаңартылды мазмұн ойын түрінде дамыту керек балалар деп айтып жатырмыз ғой. Осыны біздің жас мамандарымыз өте жақсы қуанышпен қарсы алып, қабылдап сонымен жұмыс жасап отыр. Соңғы сауал ол тағы да жаңағы педагогтарды алар кезде қойылатын шарттарға байланысты. Менше осы шарттарды күшейту керек сияқты. Оның үстіне олардың айлық жалақысы өсетін болса. Сіздер мысалы мұғалімдердің арасында аттестация жүргізесіздер. Мүмкін болашақта осы педагогтардың арасында аттестация жүргізіп, бұрын соңды талаптарға жұмыс істеген, бірақ талаптарға сай келмейтіндерін тазалау керек шығар. Қалай ойлайсыз? Жаңа айтып отырғандай, мектепке дейінгі ұйымдарда қазір түрлі жағдайлары, тәсілдері жаңағы жүзеге асырылып жатыр. Қазір біздің басшыларымыз айтады. Мысалы, оларды жоғарыға марапаттарға немесе премияларға, сыйақыларға ұсынған кезде ата-аналар тарапынан ешқандай жаңағы жалобы деп айтамыз ғой. Жаңағыдай шағым, арыз-шағым болған жоқ па? Осы жағын біз ескереміз ұсынған кезде деп. Сондықтан да педагогтар да соған талпынады. Егер жаңағы сондай әрине материалдық жағдайға байланысты ғой, енді көп жаңағы нәтиже күтілуде. Лайым нәтижелі болады деп сенеміз біз. Көп рахмет өзіңізге. Ардақтаған өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.